машалла ұстаз жаңа айтып қалдыңыз қызды қырық үйден тыю дейді сондай ақ шешесін қарап қызын ал деп жатады осы орайда шариғатымыз хадистерде не дейді енді қазақта ислам мен ислам келіп біз мәдениетімізде салтымызда дәстүрімізде біте қайнасқан ғой ол қазақты исламнан исламды қазақтан бөліп жаруға болмайды ол қазір келіп жаңағыдай бұл арабтардың ықпалымен мұсылман болған қазақтың негізі ұстанғаны тәңіршілдік болған деп жаңағыдай бізді исламнан ажыратқысы келетіндер бар олардың артында қазақты құртудан басқа ешқандай жақсылық жоқ сондықтан біз қазақты айтады ғой қашаннан бері мұсылмансың дейді әлімсақтан бері мұсылманбыз әлхамдулилла ал енді жаңағыдай сол жерде бар ғой жаңағы қатын алма қайын ал жігіттің жақсы нағашыдан деп қымыздың жақсы сабасына деген секілді жаңағыдай қазақта жақсы бір тәрбиелі сөздер бар жаңағы қатын алма қайын ал бұның барлығы сол жаңағыдай жігіттің жақсы нағашыдан деген жаңағы шешесіне қарап қызын ал деген кезде сол бір тәрбиелік мағына ғой өмірлік жаңағыдай ал енді осы нәрсе ғой бізде қазір жоғалып отырған ал енді шариғатқа келген кезде пайғамбарымыз айтады тункахул марату алал арба дейді әйел адам төрт нәрсесіне қарап үйленіледі дейді жаңағы тегіне әдемілігіне сосын жаңағы байлығына төртіншісі діндарлығына фасфар бизати дин дейді соңында айтады хадистің соңында сендер діндарлығын жаңағыдай таңдаңдар дейді да енді сол кезде енді ғалымдар айтады не үшін онда діндарлығы маңызды болып тұрса оны пайғамбарымыз неге бірінші кезекте айтпады деген кезде айтады өйткені діндарлықты ол азы таңдайтын нәрсе сол дейді шынымен де қанша діндар болып тұрсаң да жаңағыдай сенен ойлайсың да бір сұлу болса екен дейсің енді болмаса жаңағыдай бір тегі жақсы болса екен дейсің тіпті болып жатса жаңағыдай бір өзің жағдайы бол деп енді деп қарайтындар да бар шығар енді ал қазақ айтқан жаңағы сұлуынан жылуы деп көрдіңіз ба сол бір рухани ішкі жан дүниесі бай қыз алу керек деген мағынаны білдіріп тұр яғни сұлуынан жылуы егер оның тәні сұлу болғанмен жаны сұлу болмаса ол саған сұлулық бере ала ма көрдіңіз ба қазақтың да жаңағы сұлуынан жылуы деп яғни сен сыртқы сұлулық емес жан дүниесі руханияты бай яғни пайғамбарымыздың жаңа діндарын алыңдар деп тұрған мағынада соны меңзеп тұр да машалла ұстаз алла разы болсын шай ішіп отырыңыз ұстаз